Бауыржан Байбек көлік жылдамдығын 60-қа түсіріп тастаған жолдарды бүгін Бақытжан Сағынтаев қайта 80-ге көтерді. Әкімдік Байбек шешімінің тиімсіз болғанын есептеп шығыпты. Бірақ дәл осы көшелерде бастапқыда камералар 5000-нан аса жылдамдықтың бұзылғанын тіркеген. Айыппұлдардың көптігі сонша кейбір азаматтар осы арқылы пайда көріп жүрген секілді. Соңғы кезде Алматы көшелерінде базадан бүкіл айыппұлыңызды өшіріп береміз деген жарнамалар қаптап кетті. Шынымен де солай ма? Әлде бұл алаяқтардың тірлігі ме? Ерқанат Көпжасар. Бұл Алматыдағы Алғабас ықшам ауданы, қызыл түсті үлкен әріптермен жазылған жарнама көзге бірден шалынады. Если есть у вас неоплаченные штрафы, которые висят в базовой, вот, и они попадают под списание, сказать мы это можем, когда увидим либо распечатку по штрафам, либо ваши данные мы сами проверим по базе. Жарнама берушілер бәрін заң жүзінде қатырамыз дегенмен кездесуден үзілді-кесілді бас тартқаны күдікті көрінді. Қайта-қайта хабарласқандықтан болар, айыппұлды өшіреміз дегендер біздің нөмірімізді бұғаттап тастады. Күдігіміз тіптен күшейді. Алматылық азат мұндай адамдарды алаяқ деп біледі. Өзі де олардың қақпанына түсіп қалған екен. Көтерді тұтқаны, сөйлестік, келістік, алдын ала авансын сұрады. Кешқұрым 30.000 теңге авансын банктік карточкасына аударып, ертесі хабарласамыз деп уағдаласқан болатынбыз. Таңертең хабарласам, мен телефон нөмірін блокқа қойып тастаған. Обратная связь жоқ. Азат өз еркімен ақша аударғандықтан аталмыш адамның қылмыскер екенін дәлелдеуі екіталай. Ал қалалық полиция мұндай жарнамалардың жалған екенін айтады. Негізі бұл алаяқтардың ісі. Заң бойынша тек айыппұлдар төлеп қана айыппұлды базадан жоюға болады. Сондықтан азаматтар сақтық шараларын таныту керек. Сіздің атыңыздан ешбір адамат арыз жазып, айыппұлдарды өшіре алмайды арнайы базадан. Тек қана айыппұл емес, сәнді көлік нөмірлерін алып береміз деген алаяқтардың топтары бар екен қалада. Дәл қазір халықты алдап пайда тапқысы келіп жүрген пысықайларды ұстау үшін қалалық криминалды полиция басқармасына қарасты К бөлімінің қызметкерлері іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ерғанат Көпжасар, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.